Үйіңізге игілік балы бізім қараушылар. Өзіміздің ертеңгі көрсетуімізді бастаймыз. Бүгін бізім сөзіміздің мәнесі ата-аналар мен балалардың айқаслары. Бізім ноғай халықта ақылы, зейінді балалар бек көп. Ем елдан елға олардың санлары көбейеді. Ама өкінішке сосы бізім яшаудың ауырлығы мен Bir yerde ata-analar da, ataylar, teteyler de özlerinin balalarının zeyinliğin, onların aklın, önergü tartılığın körmeye kaladılar. Ne desi, biz özümüzün balalarımızdı köbüsünşe tanımayımız. Qaytıp biz olarman körsemiz. Ertenlikte mektepke ya da baska okuğa ozgaramız. Keşte yolgamız. Arada bir ekş sorau berip, sütüp Күнделік заман өтеді. Ама мені көп yıllardan бер бетін радиода, телевидениеде құлық етіп, мен өзімнің қолымнан да бек көп зейінді балаларды өткіргімін. Сол балалар яслайынан ерлап, сүретлер ясап, ятлаулар язып, басылған әдемлер бүгінгі заманда сыйлы, өздерін орынларын тапқан әдемлер болғандар. Оларды ата-аналары заманда сезгенлер, өнерлерін көргенлер, оларға деме өткенлер. Ама неше біздің балалар сүйтіп елден елге өзлерінің бір өнерге тартылуы болсалар да, ата-аналарына айтпаға ұялып, білдіргісі келмей, өзлерінің өнерлерін өзлерінде көмеділер. Ама бүгінгі сізімен таныстырайық, яс суретші, оның анасы, оқытушы, бек сондай да әлемет әдемлер. Олар өздерінің баласының өнерін ең кішкей заманнан алып сезгендер. Бізім бүгінгі қонақларымыз олар Бораншы ауылында яшайтан яс яшаушысы Айша Аджыманбетова, оның анасы Айшат, ем оның класс етекшісі Нұрзия Амировна Мамутова. Сосы күндерде Айша өзінің анасы мен ем оқытушысы мен бізге Черкеске қонаққа келіп, белгілі бізім суретші, мүсінші Көшәлі Зарманбетовпен танысқанлар. Елбетті, бұл жолғыз яс суретшінің яшауында өзінің ызын қалдырар деп сенеміз. Ол бек көп затқа үйренер деп сенеміз. Ем алдыда өзіні суретшінің жолын сайлап алар. Еңіл болмаған жол, өнершідің жолы, суретші, язушы, шайыр, ерші, композитор, ол әлемет әдемлер, олардың зейінлері, олардың сезімлерін өргі тартадылар. Сол өрді көп әдемлер таппайдылар, тек айрым балалар, шынты, ұсталар боладылар. Емсосы, яс баламын, бүгін сізді таныстырғымыз келеді. Қараңыз, bizim reportajdı. Айша Аджыманбетова Дагыстанның Ногай районының Бораншы деген кішкей ауылында яшайды. Бұл ауылда санет мектебі жоқ. Соның үшін Айшадың өнершілікке тартылуын, суретлер ясама сүйгенін бастап оның ата-анасы, соң оқытушылары оның әлемет суретлер ясағанын көргенлерінде оға әр жақтан да деме өтпей шалыстылар. Сүлі Айша 9-шы класта оқиды. Черкес қаласында белгілі ноғай суретші емісінші Көшәлі Зарманбетов яшайтағанын естіп, юқлары Айшады оныман таныстырып, құлықларын көрсетіп, онан маслағат алмаға келгендер. Көшәлі Таңғатарович республикадың балалардың өнерлерін өстіру үшін ашылған спутник орталығында құлық етеді. Емінді Айшаман бірінші кере елғысып, өз яғынан деме өтпей шалысты. Айшадың өнерге тартылуы босынан туыл болар. Недесі оның атасы Расул да ұста қолы әдем. Ол қарағаштан түрлі ярасықлы затлар, шатраш, шешбеш, кішкей сыпыралар ясайды. Ем қызының суретлеуге тартылуына бұршау бермейді. Қайтара әр яқтан да оға деме өтеді. Черкеске Айша өзінің анасы Айшатпен ем класс етекшісі Нұрзия Амировна Махмутовамен келген. Айшат өзі озған иларды Карачаевск қаласында педагогикалық университетінде оқыған. Біз оныман қызының суретлеуге ауасылыға ақында хабарласамыз.
Мен мында өзім карачаевсті оқығам, ноғай тіл затына. Факультетінде учителі ноғайша оқытушы. Оқығам 5 жыл карачаевсті, карачаев қаласында. Осын кеткімін, Москваға шығымыға, Москвадан қайтып келдім, өзім еріме, туған еріме. Әшіп, мұны сіздің қызыңыз, мұны қайдай әлемет сөйретлер ясайды. Қай заманнан ол ясап басылған, сіз оғы қайдай деме өтесіз оның құлығында, аңлайсыз ба со, баладың сондай зейіндігі бар екен. Қызым мен кішкей заманнан алып ясап басайды, өзі ясайтан әді бастайын, әрдайымды өзі ясап тұратан әді. Бізді атасы да, анасы да, екімізді ярдам етеміз, қол көмімізді етеміз оға, керек затын аламыз ясамаға. Бәр яқтан да қызымызға ярдам етеміз. Қолымыздың әрген затты етеміз. Зат өзінің оқуы мектепті әрі оқимай ашат? Өзіді құрып ескі оқитаны әлі 9-шы класта 4 чығады, 2-4 чығады. Оғадың құры 5-ші оқиды. Әл біраз өсегілі бүшкей оқысы да келмейді, сонда яқыларды болады. Но әрі оқиды, бәр яқтан да әрі ем ясайды. Елбетті оның саулайды, бос заманы сосы, мұны өзінің сүйгін ісіне бағыслайтағын болар. Ем келектеді, 9-шы кластан соң, оқуға түспен елін атағын болар. 10-11 класты оқысы келеді, оның соң үйкөн ерге түскісі келеді. Именно мұны ясайдан ерге түскісі келеді. Мұны бүгін сіз қайдай үмітпен, немен-емен мұны бүгін келдіңіз, білкі сіз есткен боларсыз мұнда бізім көшәлі қолғы тәттіп. Да, көшәлі қайды біз есткіміз, затларында көрдік, работаларында бек ярады бізге, өктемсіміз, бізім ноғайымыз, сонды ерді ішлейді аңына. Сон үшін де қызымызды таңыстырмаға келдік. Ашы, елбетті мен ойланамын, со таңысу, Айша, енді елін кеңедір, көшәлі білкі оға бір өзінің масағатларын берер, оның оқуында, еткен затларында енді қарап тұрар, Елбетті келекті оқуға сүйек заманда да еште ярдам етер деп сенемін. Көшел ақай ярдам етерім деді, қызыма да тыңласын деді, мен айтқан затларымды өзім білген білімімді қызыңызға да берерім деді. Бек біз разы көшел ақайға шындай зат еткені. Менің қызым мұндай затқа бірінші олай келіп тұр. Ата-анасына өз баласын мақтау бізім халықта келіспейді. Соның үшін оның өнершілігі ақында толысыншы қыздың класс етекшісі, өзді орыс тілден ем адабиаттан оқытушы Нұрзия Әмировна Махмутова хабарлайды. Ол затын ақында көп хабарламауы болады. 2019 елді мен мектепке оқытушы олып түскеннен алып, мен оларда класс етекшісі олып келемін. Сол күннен алып, мен Айшады бірінші конкурсы участвовать еткенде, қатынасқанда, мен көрдім ол балада түрлі қарау бар сүретке. О, басқа балаларды өліп қарамайды. Сол затты көргеннен соң, оқытушы болып, мен мұрат еттім, өзімге де борыш салдым. Сол балады түз жолға салып, өнерін бір кішкей өстірмеге, жол таппаға, жол ашпаға. Сол күннен алып, біз түрлі-түрлі, алдымызда сүретлер бар, түрлі-түрлі конкурсларда қатнасамыз. Ем қатнасқан конкурсларда мен айтын келеді, Айша бірінші орындалады. Оқу яқтанда Айша бек білімлі бала. Оның жүрегінде сөз қазынасы, қайтып айтпылайым өгін, сөз өз-өзінен шығады. Сәчиненелерін оқығанда, ол сәчиненелерді тек язбағы болады, тек сол бала, кімде шебер тіл бар. Толы, мәнелі сәчиненелер язады бұл қызалық. Бір кішкей мамасы айтқанлай, бір кішкей қиынлықлар көреміз, біраз еріншек яқылығы бар. Біз оны қайтып өзімізге аңлатамыз. Орысшалап айтқандай, творческая личность. Соға мәне береміз,
Ем көп қолдық атамыз. Со еріншекілікті бір ішке еңмегі деп, сау болсын атасы анасы Айшадың бек разы мен оларға қайда барсам да тек алдыға деп тұрадылар. Всегда бізмен бірге қайда барсақ та, не істетсек те, сөз көмегінде етеділер, қол көмегінде етеділер. Оларға бек разымын мен. Мына қайда конкурстарда енді мәне республиканский конкурстар болар. Қайда конкурстарда қатынасқан? Республиканский конкурста біз 90 Дилу Фазуалиеваға болды республиканский конкурс. Сол бұны әлі сіздің алдыңызда тұрған суретлер сол конкурсқа ясалған. Ол конкурста графический роман деген номинацияда Айша алды екінші орынды. А буктрейлер деген номинацияда олды бірінші орынды. Сау республика ара. Әлі біз жібердік... межрегиональный конкурсқа бір сурет қарап тұрмыз 10 декабрьда болу керек тамамлау соны қарап тұрмыз көңіліміз толып тұр бір орын саны болар деп ойлаймыз бек күшті яшаған ем бізге бір тілек түскен Айша біз көріп тұрсыз өзіңіз көбінше ол конкурсқа ясайды. Өзінің он қайтып айтылады, скетчбук, орысшалап айтқанда бар. Сол скетчбукты мен көрдім, онда о аниме стилімен ясайды. А бұл затларда оны біз тілекпен ясатамыз, мұнда ол графикамен ясайды. Вот бірінші Ноғай темаға ясаған оның картинасы. Ноғай арда. Ол бізге көрсеткен өзінің қайтып ол ноғайларды көретіған. Бірінші ноғай картинасы. Ендігі сенеміз Айша бүкінден алып ноғай темасына кірер деп, неге десе ноғай бізім өз халқымыз, біз оны көтергіміз келеді, білдіргіміз келеді, оның ақында ясағымыз келеді. Кәдіре Темірболатованың яңыларда портретіні ясамаға құлық етті. Тамамда біз бітіре алмады Айша сол құлықты, бітірген болса бекару болады, но бітір болмады. Ешті әлді оның алдында, зат яшау, икон яшау алдында көп затларды, егер о сондай сәчінелер язайта алмаса, оның жүрегінде сол өнершілік сезім бар, ол сөнмек, сау болыңызсыз, сол бала сондай дене өте тағаныңызға, ербетті алдыда ол әлде көп затларды білер, көп затларға үйренер, ама бүгінгі мына суреттерді қарағанда да мен оның икон зейінділігі бар екенін көремін. Сол біздің мына кішкей ауылларда сосындай балалар туатанына әрдайым да мен сүйінемін, сейретемін. Мен сіз өзіңіз де сол балаларды көріп, оларға сондай деме өтіп, олардың еткен затына мәне бергеніңізге бек үлкен разылық білдіремін. Мен мына биыл сол оқытушы насихатшының жылы деп айтылған. Мына қайтып сізге, қайтып сіз сол істе, сол сыйлда қайда икон құлықлар айтатын боларсыз? Биыл бек толы. Күнде оқытушының құлығы ол өзі өзінің қиын құлық. Тем более мен орыс тілінен келемін. Орыс тілі ем литературасы. Класс жетекшісі болғаннан соң менде құлық қайнайды. Айша менде жалғыз өнерлі бала ту, менде бар ерлі айтаған балалар, би айтаған балалар, білімі күшлі балалар, олимпиадада участвовать ететін балалар. Каждый, әрбір балады ерлестіріп, оларды етеклеп, олардың өнерін бір кішкей ашпаға, сол мен борышым деп ойлаймын, мен оларды етекші болып алғаннан соң. Ем қолымнан келген затты етемін. А бүгін Фарида бөлейім сізді. Сізге көп сауал айтқым келеді. Сол Көшәлі Таңғатаровичті бізді тапқанына ондай қолы білген тағы да қайтып айтайым. Өктемсейміз біз ол адаммен. Интернетте оқыдым. Менім, может, бір кішкей яңылсымдыр. Ол маға связге шыққашай, мен оның ақында білмейді анын. Но связге шыққаннан соң,
мен полны бәрі затты онақынды оқыдым. Міне бүгінгі дейім білмеген затларымды білдім. Жүрегімді Айшат айтқалай толы. Сау болсын бізді ағамыз сөйтіп қош көріп алғанына, сізге де көп сау бол айтамыз. Қызымызды бір кішкей ұрайын көтергенге сау болыңыз. Көшәлі Зарманбетов Айшадың құлқыларыман танысып, оға бірінші дерсілер береді. Ендігісі ұста сүретші мен яс оқушы дайым да байланыста болып, қыздың өнерін өмсұлыбын өстірме бірге шалысы яқлар. Айша болса, өзінің яшау елін сүретшідің кеспісіне бағысылама үміт етеді. Мен кішкей заманан алып, ясап басладым. Ясамаға мен бек сүйемін. Мен сүретші оқымаға сүйемін. Елбетті, бірінші елғыстан яс сүретшіге белгі берме қиын. Ама Көшәлі Зарманбетов бұл баладың яшауға әлемет қарағанын, оның бек терен ойлы сүретлерін көріп, Айша қайдай кітаптар оқымаға керегін, қайдай сүретшілердің құлықларымын таныспа, қайтып ясамаға керегін аңлатады. Айша оны бек мұқаят тыңлап, көп затларды өзіне табады, ем оның маслағатын ерге түсірмес деп ойлаймыз. Сен мені бүгін бірінші кере Айшады көрдің, оның сүретлерін көрдің, қайдай белгі берме боласың, ем қайдай маслағат етпе боласың, сосы мені бізім яз дейінлі балаға. Біріншіле мұтпасайым айтайым мамасына бұна келді. Айшады Нұрзия оқытушысы алтын әдімдер сау болсын. Негесі бізді нұғайларды бірер сірем сөйлесшілер, мүсіншілер шығады. Өзіңді білесің, негесі көпсі жетпейді, негесі қиын болады. Біріншіле аңламайды, емін атасы, мамасы, атасы, тетесі. Сояқтан мен бек разымын, атастыма айттым, мен оға қарарым, ақшаяғынаны бәрі аңында аларым. Негенсіз бізге керек аламатлар ясамаға. Оларды баға, краска болсын, кәлем болсын, не болсын, альбом болсын, бәрді баға әлік заманда. Но алса, керек еді. Ем, екіншілі айтайым, бізді нұғайларда көп шықпайды. Мені Айша құлықларын көргенде. Мен талап деген сөзді сүймеймін, ана сөз сүймеймін, маған керек өнерлердім. Біріншілей мен оны көп қабырластым, бүгін өзің өнерін баға сақламаға, баға сыйламаға. О көреді өзің құлықларын, бүгін айттым қайда етпеге, негесі біздің тарих бай, десталарымыз бай. Әлде бізде 1 миллион нұғай құлы сүресілер шықса да, оларға да дағыды болайық, ясамаға да көп темалар. Сол үшін сау болсын, аяғы ярасын бұл әкелгеніне. Мұнда нұғайларды білсін, басқа мүлтерді білсін, қайда бізде бар. Ем тілегім бар Аллаға сақласын бәрі яқтан да, негесі бізде нұғайлар көбісі шыдай алмайдылар, етпейділер. Еді оларды көбіс басқалар тайдырадылар, сондай болмасын, сірәшін солай кетті, қадыре солай кетті. Ем ойлаймын, білесіміз әрі болсын, негесі көп құлықлар бар етпеге. Ем әлгі заманда не яқтан әрі интернет бар, жіберме болады өзінің құлықларын басқа мүлеттер көрсін деп. Міне мен мұрадым бар, Түркияда мен көп болдым, көп онда дәрістер еттім. Енді Айша тәкетерімді ойлайым, онда нұғайларды көрсілер. Бізде де сонда талаптылы балалар бар. Өзім ойымнан болар заман онда барып яшар, онда барып оқыр, неге десе ашық есігі. Біріншілей дағыды разығымды дәлем бәріне де әкелгенде, неге десе менімен қосылма керек еді, неге десе көбілттер бергім келеді, көбілттер білемін. Бүгін сол ойға келдік, енді дағыды Айша біріншілей шыдамлық болсын мұндай заманда. Көп ясасын, үйінде әдемдер мектепті оқитан, оқытушылар болсын, өзінің жан достары болсын, оға әрі өт қарасын. Неге десе біздің әдемдер көп дағдайдым шыдай алмайдылар, бір сөздер жаман айтса көп жүрегімен алады. Сонда да сақтасын мұндай сәби әдемді. Айша Йорамин тек әрі жол, таза жол. Неге десе нұғайларды әлде жоқ, көп кеспелер. Оқығалар да, етітанылар да Айшаның қолында бар әлде, но өспірек дағыды. Сонда бек разы айтамын бәрінде келгеніне. Ендігі ішлеріміз, ендігі еткеріміз керек жұлдызға. Бәрділерді бізді қолымызда бар. Сау болсын бәріне де. Айша әлде бек яс болса да, оны бүгінгі заманның мәселелері де, халқының әуелгі тарихы де ойландырадылар.
Оқытушысының айтуына көрі, Айша кітаплер оқымасы еді. Оның язған сәчинелер, әрдайымды бейік орынларды аладылар, ем оқығанларды сейірге қалтыларадылар. Бізім халықта бек зейінлі сәнет әрекетшілері аз туылар. Ем Айшаға олардың ярық, ем бейік еоларын Алла Таала берсін деп сағынамыз. Бағалы қараушылар, міне осындай әлемет қызбан бүгін біз таныстық. Ем елбетті алдыда сондай өнерлі ясларымызға ел ашылар деп сенеміз. Не десе, ялғыз бір Альберт Батыргазиев өзінің олимпиадада еңуімен жүзлеген бізім балаларды бокспан әулікпе шақырды. Ем бүгінгі балалар айтадылар, біз Альберт Батыргазиевті чемпион болғымыз келеді. Ем сондай балалар бізім арамызда көп болсынлар, ата-аналарда оларға демеу етсінлер. Мен болсам, сізімен бізім кешкі эфирге дейім аманласамын. Бізім кешкі эфирді 16 сәт 30 дақиқада қараңыз.